Ильяс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде студенттік баспасөз орталығының ұйымдастыруымен белгілі тележурналист Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің доценті, Қазақстан 2050 жалпы ұлттық қозғалысының медиа директоры, Қазақстан журналистер одағының мүшесі, болашақ халықаралық стипендиясының иегері Қанат Әуесбаймен шеберлік сыныбын өткізді. Кездесуге журналист мамандығының студенттері қатысып, сұхбат барысын көпшіліктің көкейінде жүрген Қанат Әуесбайдың телевизия саласындағы имиджін қалыптастырған Әуесбайдың қанаты атауына байланысты сұраққа жауаппен бастады қонағымыз. Кездесу соңында студенттер алған әсермен бөлісіп, журналист мамандығына қатысты сауалдарын қойды. Сонымен қатар, өмірде керек болар деген кеңестерді де ұсынды. Кеш қонағы мағыналы ойын көз қарасын дәлелді жеткізді. Шеберлік сыныбы болашақ журналистердің шыңдалуына түрткі болғаны сөзсіз. Қасиет Арыстан, Асхат Жұмабаев, оқу телестудиясы.